Мен 53 45 әскери бөлімінің бөлімше командирі сержант Байсалин. Әуе қорғанысы күштері әскери институтының аумағында өткен базалық курстарды тамамладық және бізге бұл курстарда өткен офицерлік құрамға өтуге деген көп пайдасы тиді. Әскери институттың басшылығына көп көп рахметімізді айтамыз. Бізге осындай сержанттар құрамынан офицерлік құрамға өтуге осындай мүмкіндік берген Әуе қорғаныс күштерінің бас қолбасшысына көп көп рахметімізді айтамыз. Осы әскери институт аумағында біздер көптеген тактикалық дайындық жағынан, офицерлік сабақтарды өту жағынан көп көп пайдамыз тиді. Осындай мүмкіндік бергендеріңізге көп көп рахмет.